4 миллион адам деп бекер айтқан жоқпыз, бұл жалпы сан. Одан бөлек әкімшіліктердің жанында 620 мыңға жуық азамат баспананың кезегінде тұр. 600 мың, былайша айтқан кезде 5 миллионға жуық адам баспанаға мұқтаж десек. Иә? Енді қымбат спикерлер, өздеріңіз таныстырып өтсем, алдымен Отбасы банк орталық филиал директоры Жансұлтан Матай. Парламент мәжілісінің депутаты Наурыз Сайлаубай. Бірінші рет келіп тұрсыз ғой біздің эфирге. Иә. Құтты болсын. Амин, рахмет. Экономист Мақсат Халық Алматыдан шақыртып отырмыз. Тұрғын үй нарығының сарапшысы Рүстем Ермекбаев және әлеуметтанушы Салтанат Оразбекова студиямызға қош келдіңіздер. Баспана бұл қазақтың деп айтқанымыз дұрыс шығар. Әр адамның деген келіңкіремейді, өйткені бұл бүкіл әлемдегі адамдардың проблемасы емес. Әсіресе осы қазақтың ең жанды жері. Кейбір мемлекеттер, кейбір халықтар бар менталитетінде баспанасыз өмір сүре береді. Олар жаңағы жалдамалы үйде тұрады, бизнесін жасайды деген сияқты. Бірақ қазақтың менталитетінде баспана өз үйім, кең сарайдай боз үйім дейміз, иә? Өз үйім, кең сарайдай боз үйім дейміз. Сондықтан әр қазақ баспаналы болуды қалайды және соған мүдделі, артынан тым болмаса өзін қара шаңырақ қалғаны керек. Бірақ тұрғын үй бағасы халықтың табысынан, қажеттілік халықтың өсімінен, банк ставкалары инфляциядан әлдеқайда асып кеткен кезде ипотека шарттары бастапқы жарнаны жинаудан да қиындап кетті. Расымен қолымызда баспана бағасының 20-да 30 тіпті 50% бар азаматтар қандай бағдарламамен баспана алатынын білмей қазір аласұрып жүр. Біз 2021 жылғы сонау 2 жыл бұрынғы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауынан бір кішкентай ғана үзінді келтірсек. Мінекей. Баспана, иә, тыңдаңыздар. Тұрғын үй азаматтарымыз үшін қашанда басты мәселе. Баспана хит және 7-20-25 сияқты тұрғын үй бағдарламаларының мерзімі таяу арада аяқталады. Сонымен қатар нарықтық ипотека ставкасы әлі де жоғары және жұрттың бәріне бірдей қол жетімді емес. Осыған орай бірыңғай тұрғын үй бағдарламасы әзірленетін болады. Ұлттық даму институтына айналатын Отбасы банкі оның әкімшісі болып белгіленеді. Банк алдында бір терезе қағидаты бойынша есеп жүргізіп, азаматтарға тұрғын үй бөлу міндеті тұр. Бұл 2 жыл бұрынғы тапсырма, ашығын айту керек, 7-20-25 бағдарламасына халық сеніп, құрылыс компанияларына 20% ақшасын құйды. Құжат қолына тие бастаған кезде шарт өзгеріп кетті. Бізде лимит деген дүние пайда болды. Бізде тұрғын үй бағдарламасының шарттары құбылмалы. Оған қарағанда Астананың ауарай тұрақты сияқты көрінеді. Шынтуайтына келген кезде. Сұраныс жоғары, 50-50 ипотекасын рәсімдеу үшін депозит ашып, 3 ай күту керек дегендеріңіз. Жасұлан мырза, жығылғанға жұдырық емес пе? Жоқ, олай деп ойламаймыз. Жасұлан мырза. Иә. Иә, әрине, бұл осы қазіргі ипотеканың деңгейі осындай болып тұрған кезде, бұл енді жаңалық болып тұр, шын оны мойындау керек. Бірақ бұл жерде ешқандай дүрбелең нәрсе жоқ. Отбасы банкі бүгінгі таңда жалпы еліміздегі ипотеканың 58% алып тұрғаны рас. Және де 50% салып, жаңа 3 ай күту керек деген әңгіме. Еліміздегі ипотеканың 58% дейсіз ба? Иә. Бірақ біздің немізде Қазақстанда берілген барлық ипотеканың жартысынан астамы 2,57 триллион теңге жалғыз Отбасы банкіне тиесілі екен. Ал 2022 жылдың 9 айында Қазақстан бойынша ипотекалық несиелердің 73% Отбасы банк берген. Бұл тұрғын үй нарығындағы сөзсіз монополия Отбасы банк. Жалпы ипотека нарығындағы бүгінгі таңда ақпаратқа сәйкес 58% Отбасы банкінің үлесіне тиіп тұр. Сіздердің айтып тұрған жаңағыдай шартты қиындатып жіберді деген ондай ешқандай негіз жоқ. Себебі Отбасы банк қалай жұмыс істеді, солай жұмысын жасап жатыр. Өздеріңіз біліңіздер, Отбасы банкі еліміздегі тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесін жүзеге асыратын жалғыз банк. Оны мойындау керек. Осы жүйе аты айтып тұрғандай біздің негізіміз ол жинақтау. Яғни осы жүйені құрған кезде, банкті ашқан кезде неге негізделіп осы жұмыс істеп жатыр десек, бұның негізі өзара жәрдемдесу, өзара көмектесу кассаларының негізінде құрылған. Немістерде бар бауырсақ касса дейді. Яғни бұл тұйықталған жүйе біреу жинап жатса, біреу алып жатады. Сондықтан жаңағы осы негізгі өнім, яғни қажетті алатын үйдің 3 жылдың ішінде 50% жинақтау ол негізі тұғыры. Одан асып кете алмаймыз.
Ал жаңағы айтып отқан жылдам несие ретінде халықтың бәрі үйреніп кеткен нәрсе 50% жинамай бүгінгі таңда алып келіп бірден салып ертеңіне үй алу. Ол иә көп келең алып кеткені рас. Өткен 22 жылдың нәтижесі бойынша 79 мың үстінде несие берілсе, соның 68% соның үлесіне тиіп тұр. Ол рас. Бірақ біздің жа тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі негізі жинақтау мен несиенің екеуінің теңгерім балансына негізделген. Яғни 50% жинақтамай бірден салып алып жатқан адамдарға қажетті оның депозитке салып қойған ақшасы ол пісу керек. Сәйкесінше оған банктен сыйақы жүреді, мемлекеттен сыйақы жүреді 20% 200 айлық есептік көрсеткіште. Ал оған қажетті үй сатып алатын ақшаны отбасы банк бір жақтан алып беру керек. Ол яғни өз капиталы есебінен болмаса нарықтан жаңағы өзінің облигацияларын сату арқылы басқа да жаңа казначейлық операциялар жасап ол ақшаны тауып отырады. Ол бірақ ешқандай да шексіз емес қой. Сол теңгерім ұстау үшін былтыр 22 жылдан бастап біз қалай болғанда да осындай инструменттерді пайдаланып халықты банктің негізгі жұмысы жинақтауға, бағыттау, бейімдеуге жұмысқа кірістік. Егер білетін болсаңыздар, енді ұзақ сөйледі деп айтпаңыздар, 22 жылдың қазан айынан бастап жинамаған адамдарға дифференциальный ставка деп біз, яғни жинамаған адамдардың пайыздық мөлшерлемесі 11.5-ға дейін көтерілді. Ол бірінші сигнал. Яғни стратегияға сәйкес 23 жылдан бастап яғни жинамаған адамдарға осы ең кемінде 2.5 жаңағы бағалау көрсеткішіне жеткен кезде барып несие берілетін сондай модельге біз көшіп жатырмыз. Яғни бұл мәселе тек қана нарыққа, жалпы біздің салымшыларға беріп жатқан сигнал. Яғни жинақтауға көшу керек. Ал жинақтауға мысалы сіз айтасыз, ақша жоқ, жетпейді деген мәселе ол отбасы жинақтап жатқан адамдар алмай жатыр емес пе? Иә, себебі жинақтауға ақшам жоқ, менің айлығым жақсы болса неғылам жинақтап деген әңгіме көп қой енді. Оның барлығы ол жалпы ел деңгейіндегі ол кешенді мәселе, ол тек қана бір банктің мәселесімен шешілмейді. Жансұлтан мырза, біз нақты жауап берейікші. Ерқанат, бір мәселе айтып кетейін. Мысалы, осы статистикалық мәліметтерге сүйенсек, барлық елде ішкі жалпы өнім бар ғой. Сол жалпы өнімнің ішінде Қазақстанда ипотеканың алатын үлесі 5% дамыған елдерде 80% ғана жетеді. Яғни бұл мемлекеттік деңгейде қаралатын мәселе. Мен соған айтқым келіп тұр. Дұрыс. Мемлекеттік деңгейде қаралатын болмайды деп тұрсыз ғой. 5% қамтиды. Жоқ, 5% деген жалпы ішкі өнім бар ғой. Міне, бізде қараңыз, жалпы ішкі өнімдегі ипотеканың үлесі Қазақстанда 5% шығарыңыздар, Ресейде 10%, Қытайда 41%, Германияда. Бәрін айтпай қойық, Ұлыбритания ең дамыған елдерде ипотеканың үлесі 74%. Негізгі проблема жаңағы 20% ғой. 20%-ді құйып, құжат дайын болды. Бірақ енді үй ала алмай жатқан қанша адамдар бар. Осы соның кесірінен. Бағдарлама айтылды 7-20-25 деп. Олар не істейді? 7-20-25 бағдарламасы енді айып етпеңіздер. Отбасы банк онымен айналысқан жоқ. Онымен екінші деңгейлі жалпы айтып отырмын, ортақ сұрақ. Отбасы коммерциялық банкілер жұмыс істеді, бірақ нарыққа сигнал осы бағдарлама президент аузынан айтты ғой, тоқтайды. Бұл өйткені ұлттық банктің жүзеге асып жатқан баспана компаниясы, ол өзінің тікелей ұлттық банктің айналысатын нәрсесі емес. Онымен тікелей басқа банктер айналысу керек деді. Бұл уақытша қолдау шарасы ретінде жасалған. Оған сенім артып енді әркім үміті шайтан, соған сенгендер көп қой. Әлде өзіңіз айтып тұрғанда 20% салып. Бірақ бұл жерде бір мәселе, тағы да осы 20% құрылыс компаниялары салған кезде қаншалықты олар заңды жолмен соған салды, ол мәселеде ол үлкен проблема. Ол да қарау керек үкіметтің деңгейде. Ол кісілердің осы үлескерлік жаңағы ақша тарту мысалы заңына сәйкес қабылдады ма, оны онсыз қабылдады ма, ол мәселеде ол басқа жағынан тексерілу керек. Енді басқа не дейміз? Ол үлесті жерген адамдарға біздің айтарымыз тек қана осы тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесіне сенген адамдар келіп ақшасын салып жинақтап жұмыс істеу керек. 3 ай деген нәрсе ол көп нәрсе емес. Я болмаса жаңағыда айтып жатыр ғой, депозит сатып алуға да болады енді ол. Мен бір екі ауыз сөз қосып кетсем, осында 7-20-25 бағдарламасы шын айту керек нарықта өте жақсы бағдарлама болды. Ол пайызды ыңғайлы, тиімді, бірақ оның оператор ретінде ұлттық банктің шыққаны дұрыс емес болды. Негізінде ұлттық банктің міндеті қаржы нарығын реттеу, ол баспана мәселесін шешу емес. Енді кезінде президенттің тапсырмасы болғандықтан амал жоқ соған баруға тура келді. Бірақ ол бағдарламаның бір плюс жері жаңағыдай секьюритизация деген ұғымды енгізуінде. Мемлекеттен жаңағы бюджеттен немесе қаражатты тарта бергеннен гөрі олар секьюритизация деген дүниені енгізіп, ол деген сөз жаңағы келісімшарттардың пулын жинақтайды да сосын соған қарыз ақша тартады сырттан. Сол белгілі дәрежеде капиталдың қорлануына және де оның ары қарай ұзақ мерзімді болуына септігін тигізген жалпы айтқан кезде. Бұл енді бір сигналда үкімет тарапынан енді тағы да бір дұрыс бағдарлама қабылдана ала ма осыған ұқсас? Жоқ па?
Менің ойымша қазір ондай бағдарлама жасай алмайды үкімет. Ойланса да, қанша жерден ойланса да. Және де Жансұлтан мырзаның айтып отырған сөзімен келсем, жаңағындай банктің өзінің талаптары бар, реттілігі бар, жаңағы үш ай жинау деген дүниелердің бәрі ақылға қонды. Негізі дұрыс дүние де. Бірақ бір ғана нәрсе менде сұрақ, неге ол осы уақытқа дейін қабылданбай, енді ғана қабылданып жатыр? Бұл уақытқа дейін ол басынан 50%-дан деп кіргізген кезде сондай реттілікті қою керек еді ғой нарықта. Сондай талапты қою керек еді ғой. Енді уақыты келген шығар. Мүмкін. Бұл мәселе неге қазір туындады дегенге бәрі сол осыған сұрап тұр ғой. Осындай қиын жағдайға келген кезде. Неге қазір ғана келіп осы ОП-ға келіп тұр? Жалпы мына аралық займ дейміз ғой, 50%-ын салу. Бұл осы тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі қалыптасып банк ретінде ашылып осы жүйе жұмыс жасай бастаған кезде бұл негізінен айтып жатырмын ғой. Бұл осы жүйеге халықты үйрету үшін, тарту үшін былай уақытша инструмент ретінде жасалған нәрсе. Қазір биыл мысалы отбасы банк жұмыс істеп тұрғанына 20 жыл болады жазда, құдай қаласа. Енді тағы да бір сөзімді айтып кеттім. Отбасы банкінің жұмысы жинақталған ақшамен берілген несиенің балансына сәйкес. Яғни отбасы банк бүгінгі таңда осы темппен ары қарай кете берсе, біздің басқа жақтан келетін қаржының көзі жоқ. Міне жаңағы аралық займды беруге, себебі заңға сәйкес отбасы банкта ақша жоқ деген әңгімеміз. 2 триллионның үстінде жинақталған депозит бар. Бірақ ол ақшаның барлығы заңға сәйкес тек тұрғын үй займын беруге бағытталу керек. Заңмен солай шектеп қойған. Ал аралық займға отбасы банк басқа жақтан өз күшімен ақша тарту керек. Мәселе сонда. Иә, бұл яғни біздің жаңағы стратегиямызға сәйкес былтырдан бастап осы жинақтау жүйесіне халықты енді осындай шаралармен бұрмаса тоқтау қойып. Ешкім жинап барған неғылмайды. Себебі былтырғы сигнал болған, былтырдың өзінде 68% осындай жаңа жинамай бірден әкеп салу аралық займға көшіп кетті. Ол біздің мысалы басшылар үшін ол сигнал болды. Сондықтан біз басқа модельге көшуіміз керек деген шешім қабылданды. Бірақ пай тапты. Былтыр тағы да айтайын, қайталанып кетпесін деп пайыздық мөлшерлемен жинамаған адамға көтерді 11.5%-ға дейін. Енді соны түсіру үшін не істеу керек? Оны түсіру үшін ол 11.5% деген оңай ақша емес. Түсіру үшін, яғни ең кемінде 3 ай ақша осы жүйеде болу керек. Сол 50% салған күннің де жаңағы бағалау көрсеткіші 2.5%-ға жету керек. Сол жүйеге 5 майдан бастап біздің ашық көздерге жарияланды, 15-нен бастап іске енді. Сіз айтып отырған мына кесте ғой, аралық тұрғын займының мөлшерлемесі, бағалау көрсеткіші оннан жоғары. Осыны түсіндіріп беріңізші бір қарапайым тілмен. Бағалау көрсеткіші не екен ба? Иә. Бағалау көрсеткіші деген бұл қалай айтса болады, тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесінің негізі. Бағалау көрсеткіші деген яғни сол жүйеге ақша сеніп жаңағы негізі 3 шарты бар ғой. Бірінші депозит ашу керек, 3 жылдың ішінде алатын үйдің 50% жинақтауға тырысу керек, және де бағалау көрсеткіші ең төменгі мөлшері 16%-ға жету керек. Бағалау көрсеткіші деген сол банк тарапынан сіздің салған ақшаңызға 2% біз банк сыйақы береді. Сол соны жағдай мыңға көбейтіп, ОП деген осы ғой. Иә, оны көбейтіп сіздің жаңа сатып алатын үйіңіздің құнына бөлсеңіз сіздің осы ОП-ыңыз шығады, яғни бағалау көрсеткіші соған тең болады. Бұл осы жинақтау салып жинақтаған адамның қаржылық сауаттылығы. Неге 3 жыл жинаған адамның ең артықшылығы оның табыс көзін біз растауды сұрамаймыз. 3 жыл 50% жинаған адамның сіздің жаңа пенсионыңыз бар ма, сіздің жаңа неден өтесіз оны қарамайды. Себебі 3 жыл бойы сіз осы жүйеге ниеттес екеніңізді, яғни сіздің қаржылық тәртібіңіз дұрыс екенін дәлелдейтін нәрсе. ОП деген сол. Жансұлтан мырза, жауабыңызға рахмет. 15 минутта ойыңыздың бәрін жеткізе алған шығарсыз. Негізгі ойлар. Мынау ұлттық даму институты саналатын отбасы банкі өзінің субсидиялаған ипотекалық өнімін осындай шарттармен беруі дұрыс па? Қандай дейсіз? Осындай ұлттық банк. Қараңыз, ұлттық даму институты саналады отбасы банкі, мысалға. Осы жерде қосып кетейін. Арамызда негізгі оператор. Иә, жоқ, арамызда депутат мырза тұр ғой. Иә. Жаңағы айтып тұрған өзіңіз көрдіңіз, президент басында сөйледі. 2 жыл бұрын айтты. Иә. Отбасы банкі алдындағы осы мәжілістің алдындағы депутаттардың кезінде тиісті Қазақстан Республикасының 19 заңнамасына өзгеріс енгізіліп, мәжіліске кірді сол кезде. Отбасы банкі ұлттық институтқа айналады деген. Бірақ ол заң әлі күшіне енген жоқ. Себебі бүкіл осы Қазақстанда біз айналып деген жоқпыз, оператор ұлттық институт қой енді бәрібір. Біз ырымдап отырмыз ал жарайды институт ретінде. Ол оған жеткен жоқпыз. Ол айтылған нәрсе болған жағдайда ол кезде жеткізбеу керек дейсіз ба? Басқаша болады әңгіменің барлығы. Ол кезде мына тұрған кезек тұрған азаматтардың барлығы енді әңгіме көпті, мен бәрін жалғызын сөйлеп кетіп айтпаңыздар, бірақ халық түсіну керек, сол үшін келіп тұрмыз ғой. Енді ол оператор болған жағдайда бүгінгі таңдағы бар мынау кезекте тұру жүйесі совет үкіметінен қалған ол өзгеретін еді. Оған енді көрдіңіз ғой, қазір жаңадан парламент несі келді, біз қайтадан қазір ол заңның бәрін енді парламентке енді кіріп қайтадан қарап жатыр. Әлі ұлттық институтқа айналған жоқ. Сол кезде қаралған бір терезе қағидаты ретінде, яғни бүкіл табысы белгілі мөлшерден төмен азаматтардың барлығына отбасы банктен бір рет несие алуға болады деген модельге әлі көшкен жоқпыз.
Нешін жеткізбеу керек екенін айтып кетейін. Мына жақта қарсы болып жатыр. Кесінші ондайға жеткізбеу. Жоқ, ол әркімнің өз пікірі ғой. Ол президенттің берген тапсырмасы. Президент солай тапсырма беріп отыр, бірақ та ол шешімнің қате екендігін атап өткім келеді. Неге? Себебі ол екінші деңгейлі банк негізінде. Оны қадағалаушы ұлттық банк болу керек. Егер де ол институт болып кетсе, ұлттық банктың қарауынан шығады. Және таза нарықтың заңдылықтарын бұзушы институтқа айналады. А ондай институт бізге керек емес. Сондықтан да ол нарықтың өзінің реттілігімен жүретіндей, нарықтағы бағалар бейімделіп қойылатындай институт болу керек. Иә, сөз жоқ, отбасы банкінің бір артықшылығы бар. Арнайы жаңағы тұрғын үй құрылыс жинағы банк ретіндегі әлеуметтік жауапкершілігі бар. Сол жауапкершілікті отбасы банк орындап келе жатыр деп айтуға болады. Жаңағындай тәртіптілікпен 3 жыл бойы жинайды, сосын жинаған азаматтарға төмен пайызбен нарықтан несие береді. Ал бірақ та негізінде нарықтың қазіргі пайызы 16-75%. Отбасы банктің беретін пайыздарын қараңыз. Бұндай пайыздармен негізінде кез келген банк жұмыс істей алмайды, ешқалай жұмыс істей алмайды. Арнайы институт ретінде шығаратын болсақ, онда мүлдем банктің талаптары мен нелеріне, регламенттеріне сәйкес келмейтін институт болып шығады ертең. Сондықтан да орталық банк тарапынан қадағаланатын, ұлттық банк тарапынан қадағаланатын екінші деңгейлі банк ретінде қалуы керек. Осындай мәселе. Бірақ жаңағы осындай опыны жинау бойынша, бағалау көрсеткіштерін жақсарту бойынша азаматтардың жаңағы жинақтауға қарай үгіттеп жасап жатқан еңбектерін бағалау керек отбасыға. Кешірім сұраймын, қымбатты спикерлер, көрермендерімізге айтуды ұмытпайық. Өздеріңіздің жеке сұрақтарыңыз болса, осы ипотекаға қатысты, ипотекалық бағдарламаларға қатысты сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне қоңырау шала аласыздар, WhatsApp желімізге хат түрінде, яғни жазбаша хабарлама жіберсеңіздер болады. Бізде қазір үзіліс, одан кейін осы ипотекалық тақырыбымызды әрі қарай жалғастырсақ. Біз тікелей эфирдеміз, осы тұрғын үй нарығындағы негізгі мәселелерді талқылап отырмыз. Енді құрылыс саласы болсын, тұрғын үй нарығы болсын, алдағы уақытта жуықта мынау күзде, қыста, келер көктемде үлкен дағдарыс болады деген мәселелер қазірден бастап айтылып жатыр, дабыл қағылып жатыр. Бұл қаншалықты рас? Біріншіден мына президент айтқан бірыңғай тұрғын үй бағдарламасы қазір не болып жатыр? 2 жыл өтті ғой айтқалы бері. Жаңа Мақсат мырза айтып жатыр, енді мемлекет ешқандай жеңілдетілген бағдарлама ұсына алмайды деп. Бұл қаншалықты рас? Сіздің өзіңіздің жеке маман ретінде, мықты мамансыз, қанша жыл осы салада қызмет етіп келе жатсыз. Маман ретіндегі пікіріңізді білгім келеді. Маман ретінде менің пікірім, жаңағы Мақсат мырза айтты ғой, бүгінгі таңда ұлттық банктің жаңағы қайта қаржыландыру қойылымы 16-75, яғни ақшаның құны сол біздің нарықтағы. Яғни екінші деңгейлі банк өзіне пайда көре отырып, бұл жаңағы шығынға батып несіне бере алмайды ғой. Ол сол ақшаны құнның үстінен өзінің пайдасын қосып 5-6% қойып ипотека беретін болса, өзің көріп тұрсыз 22-23% кетіп қалады. Оны бүгінгі таңдағы мынау жалақы деңгейімен жалпы табыс Қазақстан Республикасының орташа табысты алатын адам ала алмайтын белгілі. Көрдіңіз бе? Мәселе бәрі осында кеп тіреліп тұр. Ал енді жаңағы институт болу жөнінде жаңа алдыңғы сөзінде айтып кеттім. Ол болу үшін Қазақстан Республикасы жаңа Мақсат мырза бір сөзінде айтып кетті. Яғни отбасы банк егер сондай толыққанды институтқа айналған жағдайда, ол кезде мынау ұлттық банктің құзырынан шығу керек болады отбасы банк. Ол бойынша да келіссөздер, яғни не бәрі отбасы ұлттық банкпен жүргізіліп жатты. 19 заңнамаға өзгеріс тиісінше өзгертіліп, бір пакет болып мәжіліске кірген. Бірақ ол парламент тарап кетті. Бізде жаңа депутаттар келді. Енді ол жұмыстың бәрі қайттан басталып жатыр қазір. Егер ол қандай жүйе екенін қажет деп айтып десеңіз, мен айтып берейін. Ол жүйеге сәйкес. Бүкіл қазақстандық барлық кезекте тұрма, тұрған жоқ па? Егер сол отбасының табысын жан басына шаққан кезде белгілі мөлшерден төмен болса, ол кісілердің барлығы мемлекеттен бір рет, яғни қай жерде жұмыс істесін, инвалид болсын, болмасын, әйтеуір бір рет мемлекеттен осы үй алуға алғашқы жарнасы. Ипотека арқылы. Иә, 10%бен 5%-лық мөлшерлемемен бір рет үй алуға олардың құқығы пайда болар еді. Негізгі жүйе осындай, осыған бағытталамыз деген. Бірақ өкінішке орай оған әлі жеткен жоқпыз. Біз бұрынғы заңымызбен отбасы банк ретінде екінші деңгейлі банк деген бізде лицензия бар. Сонымен өзіміздің тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесін негізінде жұмысымыз жалғастырып жатырмыз. Жасұлтан Орынбекшінің айтуына қарай, ол кісі айтып жатыр ғой жаңа, қолжетімді баспана баспалдағы бағдарламасы болушы еді, жалпыға ортақ отбасының табысына байланысты. Мысалы, отбасының табысы 1/3 күнкөріс деңгейінен аспаса, яғни олар 2%бен несие рәсімдей алады. Ол бүгінгі таңда бар нәрсе ғой. Жалпыға ортақ жаңағы институт болсаңыздар деп жатырмын. Жалпыға ортақ ол жаңағы базарда
жобада болсын, немесе жаңа жүргізуші болсын, я болшы. Бірақ біз оған жету үшін әлі талай жұмыстар жүргізу керек сияқты. Біз қазір қолда бар бағдарламаларды айтқымыз келіп отыр. Шығарыңдар, бізде қолда бар бағдарламалар. Қазір мен сіздерге шығарайын, мына жерде 7-20-25-тен бастап отбасы банкінің бағдарламалары бәрін шығарып қойдық мінекей. Қазір ипотекалық бағдарламалар осындай бізде. Ал айта беріңіз үстіміз. Дәл осы бағдарламалардың арасында аты бар, заты жоқ бағдарламалар өте көп. Мысалы 7-20-25 өте керемет, қолжетімді, жалпыға ортақ бағдарлама. Бірақ лимит деген мәселені алып келді де, бұл жерде халыққа тоқтап қалды. Иә, тоқтап қалды. Бұл бір сұранысқа ие бағдарлама, бірақ ақша жоқ. Банктер онлайн қабылдайды ипотеканы, бірақ ешкім үлгер алмай қалып жатыр. Көптеген азаматтар өзінің ақшаларын жаңа жастан өмешке басында айтып өтті ғой, жаңа құрылыс компанияларына салып брон жасап қойды. Ол құрылыс компания ол ақшаны қалай қабылдады, ол өте күрделі мәселелер. Оның жаңағы әкімшіліктің рұқсаты бар ма ол құрылыс компаниясындағы жаңағы үлескердің ақшасын қабылдауға, рұқсаты жоқ па деген сияқты, немесе жаңағы кепілі жаңа гарантиясы бар ма деген сияқты мемлекет тарапынан ол жоқ па деген сияқты. Енді мұның ішінде тағы да айтып өтетін нұрлы жер, бақыт отбасы 5-10-20 деген бағдарламалар бар. Өте керемет бағдарламалар тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтарға. Бірақ дегенмен де бұл бағдарламалардың өзі 100% жұмыс жасап тұрған жоқ. 20% жұмыс жасап тұр десек те болады. Шымкент, Алматы, Астана қалаларында бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 2022 негізгі тізімге өткен азаматтардың саны өте көп. Сіз кейбіреу дедіңіз де, бүкіл отбасы бағдарламасының бәрін түкке тұрғызып мемлекеттік бағдарламаларды айтып жатырмын мен. Нұрлы жер бағдарламасының ішіне бақытты отбасы 5-10-20 шаңырақ бағдарламасы кіреді. Бұл мемлекеттік бағдарлама, яғни әкімшілікте тұрғын үй қатынастары заңына байланысты үй кезегінде тұрған азаматтарға арналған. Мысалы, дәл қазіргі уақытта Алматы қаласында, Астана қаласында және Шымкент қалаларында бұл бағдарлама жүзеге асып жатыр. Асқан күннің өзінде бір бөлмелі пәтерлер көп балалы аналарға. Ал басқа өңірлерде, мысалы, бақыт отбасын алып қарайық, басқа өңірлерде негізгі тізімге өткен азаматтар бар, бірақ ол жақта нысан жоқ. Сол бағдарлама аясында, пәтер алам десе, мынау айтып тұрған мына жерде енді мынаны жазған кезде Нұрлы жер деген бағдарлама бүгінгі таңда жоқ. Себебі қазіргі таңда 46-42 жылы Қазақстан Республикасында тұрғын үй инфраструктурасын, инфрақұрылымын дамыту концепциясы деген документ қабылданды. Соған кіріп кетті бәрі. Нұрлы жер деген атау жоқ. Концепция деп аталады. Соның ішінде бақыт отбасы, 5-10-20 деген шаңырақ бағдарламасы, сол концепцияның құрамдас бөлігі, соның ішіндегі бағдарлама. Үшеу бір бағдарлама. Үш бағытта жүретін. Иә, дәл үшінде қоса кетейінші, мынаны қараңыздаршы, былай істеп тастаған. Мүмкін басшылықта отқандар білмейтін шығар. Мысалы, мынау шаңырақ бағдарламасына алып келіп, бақытты отбасын қосып берген ғой үстіне, жапсарластырылып. Мысалы, әкімшілік бір нысанды салса, сол жерге бақытты отбасы бағдарламасы бойынша жаңа категориялар бар арнайы. Мүмкіндік шектеулі бала тәрбиелеп отқан, көпбалалы отбасылар, 2022 жылы толық емес отбасылар. Сол кісілер де қатыса алады. Және шаңырақ бағдарламасы болса, бүткіл үй кезегінде тұрған адамдарды сол нысанға қатысады. Көрдіңіздер ма? Бұрын, мысалы, 2021 жылға дейін бақыт отбасы бағдарламасы бойынша екінші нарықтанда... Осы асықпай түсіндіріп беріңіз мені. Бұрын, 2021 жылға дейін бақытты отбасы бағдарламасы аясында көп балалы аналар, мүмкіндік шектеулі бала тәрбиелеп отқан немесе толық емес отбасылар екінші нарықтанда пәтер алуға құқылы болатын бұрынғы. 2022 жылы қателеспесем 42 айында жаңа тұжырымдама шықты министрліктің. Сол кезде алды да бұл кісілер тек қана әкімшіліктің салған нысанынан ғана баспана ала алады деді. Ал әкімшілікті қаржы керек қой. Көп деген нысанды салып тастау үшін. Сондықтан бірен-саран нысан болады тұрғын үй жаңағы. Сол нысанға барлық категориялар қатысады. Соның ішінде жаңа мүмкіндік шектеулі бала тәрбиелеп отқан және көп балалы отбасылардың мүмкіндігі жоғарыда. Ал қарапайым мұғалім, дәрігерлер, ол кісілерде мүмкіндік аздау болып қалады. Көрдіңіздер ма? Осындай жаңағы бір кемшілік тұстар бар. Енді осымен Рүстем сөзіңді қолдап жүрейін. Айтып тұрған сөзің бәрі дұрыс. Оған дейін алдында бақыт отбасыда, яғни сіз тек қана әкімдік салған үйден емес, нарықтан да алуға мүмкіндік болатын. Оны енді ол мемлекеттік деңгейде осы тұрғын үй саласын реформа жасап отқан министрліктің дайындаған документі, біз оны қабылдамаймыз. Біз соған бағынып жұмыс жасаймыз. Сол жерде шектеу қойып қойды. Яғни алғашқы нарықтан аласың, тек қана әкімдік салған үйден. Ол салған үйлердің бәрі өкінішке орай көпшілік жағдайда, ол сапасын айтпаған жағдайда, көпшілік жағдайда тек қана енді бір бөлмелі үйлер. Оны жаңағы көп балалар жағынан оған сұраныс аз, ол үйлердің көбісі өтпей қалып жатты. Ол бар. Енді осы бағдарламаның бәрін қосқан кезде жылына бәрібір отбасы банктің бүкіл бүгінгі таңда қаржыландыру, бұл бағдарламаның барлығы мемлекет түрде, мемлекет ақша беріп тұрады отбасы банкке. Бұл аралық займ. Алғашқы жарнасы 10%-бен осындай жеңілдетілген шартпен 2-5% ақша беру үшін отбасы банкіге жылда үкімет ақша бөліп отырады. Осы кезек тұрған азаматтар мәселені шешу үшін. Енді
сол беріп отқан ақшаның көлемін бәрін пайдаланғанның өзінде жылына 14-15 мың ғана адамды, осы кезекте тұрған азаматтарды отбасы банкының несие беріп қамтуға мүмкіндігі бар. Егер ол ақшаны еселеп көбейтетін болса, бүгінгі таңда беріп отқан 80 миллиард 100 миллиард болатын болса, осы мәселені санын көбейту үшін ол 200 миллиард бөлінуі мүмкін, керек шығар. Ол мәселені үкімет деңгейінде қарау керек. Ақша көбейген жағдайда сәйкесінше осы кезек тұрған азаматтарды бақыт отбасы мен шаңырақ бағдарламасы мен қамтуға мүмкіндік көбірек болады. Ипотекамен беріліп жатқан бағдарламалар ғой, бәрібір. Ипотеканың бәрі ипотека, кезек тұрған азаматтарға бұл мемлекеттің бағдарлама. Қазір Жасұлтан мырза, сабыр сақтаңыз. Бұның бәрі кредит. Мемлекет біреуге тегін үй беріп жатқан жоқ. Ешкім тегін үй алып жатқан жоқ. Ақшасын бәрібір артығымен қайтарады. Солай емес пе? Бәлкім осыны Наурыз мырза. Иә. Жастардың жаны айқайын дейікші. Мен енді парламентқа жаңадан сайланған жаспын ғой, қара халықтың арасынан келдім. Оның ішінде өзімде пәтер жалдап тұрған азаматтым. Осы Астанаға үй берген соң Астанаға келдік. Енді мына жерде сіз жаңа Жансұлтан аға айтып жатсыз, 3 жылда азамат 50% жинау керек дейсіз, 3 жылда. Қазіргі нарықтағы үй 20 миллион, мен сияқты жас 3 жылда 50 миллион пәтер дейтіңіз, 20 миллион деп. Бір бөлмелі пәтер. Бір бөлмелі пәтер мысалы, 60 квадрат. Мегаполистерде. Ол 3 жылда жинай алмайды. Екіншісінде тағы да бір мысал, бізге жазып атқан таныстарымыз, бізге жазып атқан қара халық жазып жіберіпті. Мен осыдан 2 жыл бұрын пәтер алдым дейді. Қазір 2 жылда 6 миллион 500 мың теңге құйыпты. Соның 500 мыңы өзінің алған кредитін ғана жапқан, 6 миллион сияқын жапқан. Сонда жер мен көктей болып тұр ғой. Біз отбасы банкын асырап атырмыз. Қарапайым халық жұмыс істейді, отбасы банкын асырайды да ары қарай. Ары қарай кедейлене береді. Көрдіңіз бе? Жоқ, ондай теріс пікір болмау керек. Сіз ағына дейін, жағына дейін бәрін жетіп алып біліңіз. Сіз келіңіз, мен сізге бәрін көрсетіп беремін. Жаңа нарқымызда кім Мақсат мырза айтты ғой, нарықтағы отбасы ұлттық банктің беріп жатқан ақшаның құны 16 болып тұрған кезде 2%-мен алған ақшада қаяқтан ол жаңа отбасы банкі не асырап жатыр? Ол жерде отбасы банкінің көретін пайдасы 1%-ға да толмайды. Жоқ, ашығын айту керек, ашығын айту керек. Бұл жерде сіздің пікіріңіз дұрыс деп, халық дұрыс түсінбей, бұл жерде отбасы банк жаман деп айтуға болмайды. Бөлінші, енді жаңа айтып жатсыз, 50-50, 30-да 70 болды дейміз, иә? Мысалға, 3 ай, 6 ай күту керекпіз дейміз. Сіз айтып жатсыз, біз Европаның немесе шетелдің тәжірибесін алып отырмыз дейміз. Шетелдің тәжірибесі не керек, егер біздің қазақ халқына қолайлы болмаса ол? Қалай қарайсыз? Қолайлы болмаса, қарапайым халық оны ала алмаса, оны жинай алмаса, енді бір тағы да айта кетейін, біздің жастардың мысалы 7-25 тұр ғой мына. Біздің өміріміз тек 2 бөлмелі пәтермен ғана шектеліп қалды ғой өміріміз. 25 жыл 2 бөлмелі пәтер аламыз. Мегаполистің 60 квадрат. Өміріміздің қалса ары қарай баламызды үйлендіреміз, одан кейін бір көлік алсақ алармыз, болды, өміріміз бітті сонымен. Мен 50-ге келемін. Жоқ, олай деп қараңғылай айтуға болмайды. Мысалы, 18 жыл алған үйлер, 18 жыл бағамен алған 2 бөлмелі үй 60. Осы Астанада 18 жылы 15-16 миллион болды. Бүгінгі таңда 30 миллион тұрады. Иә. Қаяқтан сіз айтып тұрсыз 25 жыл бойы сол үйде тұрамын деп? Сіз екі сатып жібересіз, 3 бөлмелі алуға мүмкіндігіңіз бар. Олай деп айтуға болмайды. Өйткені инфляция деңгейіне сәйкес сіздің алған, салған, жылжымайтын мүлік пәтеріңіздің құны жыл салған сайын арта береді. Ол жалпы енді популизм деп айтпай ақ қояйық, оған барудың қажеті жоқ, жассыз ғой. Популизм емес. Иә, ол жассыз. Сондықтан ақты ақ, сіз депутат ретінде нені шындықты айту керек бұл жерде? Бұндай ашық алаң келіп тұрмыз ғой. Сондықтан отбасы туралы теріс пікір болмау керек. Мен сол жақ жұмыс істеп тұрғаннан кейін мен өзім жалпы бұл жүйеге сенетін адаммын. Жаңағыдай отбасы банкі мысалы ол коммерциялық банк емес, 22% алып жатқан, я болмаса жаңағыдай тұтынушы проценттерін алып 28-30%-мен телевизор алып жатқан банкілер емес бұл. Бұл қалай болғанда да бүгінгі таңға дейін 474 мың адам отбасы банкінен несие алды. Өзіңіз білесіз. Орташа отбасылық коэффициент 4 болған жағдайда 2 миллион ішінде адам отбасы банкімен несие алып жұмыс істеп жатыр. Барлығы бүгін тоқтап қалды отбасы банкі. Жасұлтан мырза, негізі тақырып отбасы банк емес. Иә, дұрыс. Ипотека туралы, иә, ипотека туралы. Бұл жерде Наурыз мырзаның да түсінігі болады. Ол негізі коммерциялық ипотеканы айтып тұрсыз ғой. Иә, жалпы ипотека. Жалпы ипотеканы айтып тұрсыз ғой. Енді ол артық кетті, соны айтып тұрмын мен. Иә, отбасы банк емес, жалпы ипотекаға қатысты нәрсені айтып отыр. Шын айту керек. Бірақ 7-25-ке қатысты айтып жатқан енді өзінің субъективті ойында дұрыс. Шынымен де енді былай қарасаңыз, 25 жылға ипотека алмасаңыз да болады ғой.
Өз еркіңіз, өмір бойы пәтер жалдап тұрыңыз. Өмір бойы пәтер жалдаған енді. 10 жылдамырақ жауаптаса да болады. 10 жылдамырақ жауаптаса. Үстеме төлемін азайтса да болады. Қараңыздар, ипотекалық бағдарламалар белгілі бір әлеуметтік топтарға байланысты. Жаңа көбін айттыңыз деп, мінекей Нұрлы жер бақытты отбасы бәрі бірігіп кетті дедік. Енді 4 миллионға жуық азаматымыздың баспанаға мұқтаж екенін айттық қой. Ал отбасы банкі 20 жылда 400 мың адамға, 474 мың адам. 500 мың, жарты миллион адамға баспана берген екен. Былай қарасаңыздар, дамыған елдер десек, тағы өзімізге тиеді. Батыс елдері десек, тағы өзімізге тиеді. Өз өмір бойы көзімізде көріп өстік. Жақсы бір жұмысқа кірсе, жақсы үйді ала салады оп-оңай. Орташа үй алса, орташа үйді ала салады деген. Не істемек керек? Енді осы отбасы банкінен басқа банктер неге мұқтаж емес, мүдделі емес коммерциялық ипотекаға? Қараңыздар, 50 миллион теңгедегіші, 50 миллионға елдің бәрі ала алмайды. 50 миллион теңгедег әдемі бір баспана алдыңыз деп. Бірақ сол 50 миллионды түсінікті болу үшін, қарапайым арифметика түсінікті болу үшін, 50 миллионды сіз банкке кемі 150 миллион қып қайтарып бересіз. Коммерциялық банктерге. Коммерциялық банктерде. Бұл не деген мешкейлік? Мақсат мырза. Бұл жерде мынандай мәселе болып тұр, шын айту керек. Мен егер маған салсам, мынау бағдарламалардың бәрін жауып тастайтын едім да, ішінен есі дұрыс бағдарламаны қалдыратын едім. Жаңағы 2,5% болсын, әлеуметтік осал топқа, көпбалалы аналар, жаңағы арнайы мүгедек семьясында бар, асыраушысынан айырылған азаматтарға көмек болу керек. Тіпті оларға арендалық төлем жасап берсе де бұрынғыдай болады негізінде. Оған мемлекет дайын болу керек деп ойлаймын. Ал енді екінші мәселе бар, жаңағы өзге де ипотекалық бағдарламаларға қатысты, неге бізде жаңағы өте қымбат қазір ипотека? Өйткені ақшаның құны қымбат қазір. Базалық пайыздық мөлшерлеме, жаңа айтып отырған ұлттық банктің бекітетін пайызы, ол 17%-ға жуық болып тұр. Демек, екінші деңгейлі ипотекалық бағдарламалар, олар негізі қазір бермей қою керек ипотеканы. Бірақ олар қалдырып отыр ипотеканы, өйткені көріп тұрын, артта бәрі сұраныс бар. Ондай бағада алып жатқан азаматтар болғандықтан олар қалдырып отыр. Сонда жаңағы 20%-ның үстіндегі ипотека қазір болып. Сіз айтып отырғандай, 50 миллионның үйі 150 миллионға бірақ барып жатқан жағдайлар бар. Одан да асып кетеді тіпті. Сондықтан да бұндай жағдайлар тұрған кезде қарапайым халық туралы айтуға тіптен келмейді. Негізінде келмейді. Бұл жердегі негізгі мәселенің түп тамыры бұл ғана ипотекалық несие беру бағдарламаларында емес. Оның түп негізі біздің үкіметтің индустрияландыру бағдарламаларының шикілігінде жатыр. Осы 20-30 жыл бойы мемлекетімізде бір өнім өндіре алмаған, бір затты шығарылмағанның мәселесінде жатыр. Соның салдарынан бізде өзіміз өнім өндіре алмаймыз, шетелден тауар алып келеміз, тиісінше содан импорттық инфляция болып отыр, елімізде қымбатшылық болып отыр. Соның қымбатшылық қатты болып тұрғандықтан кез келген банк өзінің пайдасын қымбатшылықтың үстінен көргісі келеді. Жаңағы инфляцияның үстінен көргісі келеді. Сосын олар жаңағы әртүрлі бағдарламалар жасайды. Отбасы банкінде қазір мысалға мен ойлаймын, қазіргідей талап енгізіп жатқаны жаңағы 30% құйсаңыз 7 ай күтесіз, 50% 3 ай күтесіз деген амалда ол осы рисктар дейді, тәуекелдерді басқарудағы амалдары. Ал енді өзге банктер олар мүлдем жоғары пайыздарды қойып отыр. Ал енді ол пайыздар төмен болу үшін елдегі өндірістік саясат дұрыс жүру керек. Өзімізде дұрыс құрылыс материалдары шығу керек. Өзімізде дұрыс құрылыс процесі жүзеге асу керек. Құрылыс компанияларының қазіргі қойып отырған үй бағалары, басқа жағдайлардың бәрі өзінің шаршы метріне ешқандай сәйкес келмейді. Ол бұрынғы анау Хрущев заманында салынған үйлердің бағасы түкке тұрмайтын, осыдан 2 жыл бұрын 10 миллионның ағынсын маңайында тұратын үйлер қазір 20 миллион үстіне шықты. Өзіндік құнына мүлдем сәйкес келмейді. Осы тұрғыда бір мәселені айту керек. Не бұның бәрін құлату керек? Қазір үкіметтің жасап жатқан дүниесі соған апаратқан сияқты. Құрылыс компанияларының кәрі жан шығып жатқан, кейбір құрылыс компаниялары монополист болып алған, үйреніп алған, ал енді бізге жаңа бағдарлама беріңдер. Өткен жыл 2 жыл бойы бізді зейнетақыдан шыққан қаражатпен нетіп едіңдер. Әбден қызығын көрді. Иә, енді бітті ақша қайда? Өткен жыл мобилизациядан қашқандар үйтіп-үйтіп жағдайды түзеді. Енді бітті, отырған жеріміз осы дейді. Енді ол компаниялар құрса, онда сенімді компаниялар қалмайды мемлекетте. Міне біздің көкке жеткен жеріміз осы болып отыр. Сондықтан да мемлекет қазіргі уақытта бәсеке қабілетті өзге де құрылыс компанияларын құру керек. Сол кезде шаршы метрі әлдеқайда төмен бағада тұратын жаңа үйлер пайда болатын болады. Сол кездегі жаңағы ипотекалық бағдарламалардың да құны түседі, өйткені елдегі инфляция түседі. Пайыздар төмендейді. Ал енді ұлттық банктің жасап отырған саясаты бар, инфляциялық таргеттеу деген. Оның мақсаты 20-шы жылы 4%-дық инфляцияға қол жеткізу керек еді. 5-6%-дық базалық пайыздық мөлшерлемеге қол жеткізу керек еді. Ол деген сөз 7-8%-мен кез келген банктің есігін қаққан кезде сізге ипотекалық несие беру керек еді. Бүгінде біз соны көру керек едік, жоқ бірақ. Оған енді пандемия әсер етті дейді, тағы да басқа факторлар. Бірақ та ұлттық банктің ол идеясы дұрыс, оған үкімет атсалысу керек. Үкімет оны көріп отырған жоқ, өйткені білімдері жетпей ма, сондай сияқты.
үкіметтің азаматтары болса, кәр жанын алады мен осы. Жоқ, білімдер емес, мен жағдай айтайын жаңа. Бірнеше ипотека бағдарламалары біз зерттеу жасағанбыз негізі. Осы бағдарламалардың бірде біреуінің бәрінің, мысалы, мақсаттық топтар дейміз ғой, бәрі бірдей. Осал топтар, мемлекеттік қызметте жүрген адамдар деген сияқты. Одан басқа бізде адамдар шет қалып қояды біріншіден. Екіншіден осы жерде ипотекамен алған үйлердің сапасы өте төмен. Осы оқсылерді алған адамдардың арасын зерттеу жасаған кезде оқсылердің тұрып жатқан үйлерін қарасаңыздар, сіздер оның қазіргі дейін 25 жылдығын ақша төлейді. Ішіңіз ашиды былай қарасаңыз. Және Мақсат мырза айтқандай, біздегі құрылыс компаниялары болмайынша, құрылыс компаниялар жаңағы бәсекеге сай өзінің бізде материал шығаратын, мысалы, комбинаттар бұрын болған, соларды қолдамайынша бізде жаңағы ипотекалық бағдарламалардың дұрыстай инвентаризация дейміз ғой, дұрыс жасамайынша бізде қазір қайтадан тағы да бір бағдарламаны. Сементіңізде, арматураңызда, тасыңызда керек жарақтың барлығы өзіміздің Қазақстанда шығарылады ғой. Өзімізде шығады. Неге қымбат баға? Қайдағы инфляцияны айтып отырмыз біз? Өзіміз өндірсек дейсіздер. Біз өзімізді өндіріп жатырмыз ғой, Рүстем мырза. Осының бәрі, бірақ бізде өндіретін өндірушілер біздің құрылыс компанияға оны сатқысы келмейді. Оны қымбаттырақ шетелге сатқысы келеді. Үзілістің уақыты кеп қалған екен, үзілістің уақыты өткен екен. Нағыз осы өткір мәселені үзілістен кейін талқылайық. Біз эфирдеміз, айта беріңіздер, эфирдеміз. 3000-нің үстінде адам не алды? Жастар бағдарламасы бұрын басталды. Жастардың бағдарламасын өзіңіздің сөзіңізді жалғастырып жүрейін. Қазір осы Қазақстан Республикасы қанша облыс бар, сол облыстың барлығы жергілікті бюджеттен жастарды қолдауға өз ақшаларын бөліп жатыр. Биылдан бастап. Бұл Алматы жастарынан басталды, 17 жылдан бастап. Одан кейін осы Астанада болды, Елорда жастары. Қарағандыда өзінің жеке әкімдіктің бағдарламасы болды. Барлық өңір қазір жасап жатыр. Осының негізінде қазіргі таңда жастар саясатын жүргізетін комитет осы бүкіл облыстық деңгейде жергілікті бюджеттің есебінен жасалып отқан бағдарламаны біріктіріп, республикалық деңгейде осындай шарттармен жастарға бағдарлама жасау қызу талқылауда қазір ол жүріп жатыр. Жақын арада нәтижесін көріп қалатын шығармыз. Енді пайызын айтып кетсеңіз, пайызы осы қазір таңда беріліп жатқан 5%-дан ол аспайды. Өткен 5%-ын асса, өзіңіз біліп тұрғандай, ол яғни жұмыс істеп жатқан жастардың табысының сәйкес келмейді, оның несиені төлей алмай қалады. Ал жалпы осы сіз айтып тұрсыз ғой, барлығы мемлекеттік неге арналған бағдарламаға деп. Отбасы банкінің несін қарайтын болсақ, мемлекеттік бағдарламалардың алатын үлесі портфельдегі ешқашан 30%-дан аспаған. Яғни 70% адамдар жинаған адамдар, я болмаса 50%-ына кеп салған адамдар, ал қалғанның барлығы жаңағы кезек тұрған азаматтар, олардың алатын үлесі 30%. Осы жерде осындай ұсыныс бола ма? Жаңа жастар бағдарламасымен алдық делік, иә? Иә. Жастардың 4-ші балаға келгенде, дүние сәбиге келгенде, сол барлығы пайызы өшіп, үкімет төлеп берсе, осындай ұсыныстар бола ма? Болады, неге сіз енді қазір парламент отырсыз ғой. Сіз парламент отырсаңыз көтермейсіз бе? Үкіметке барып айтасыз. Мен ұсынамын мен. Сіздер жақтан қолдау бола ма бұны? Бұны кейін жүйелендіре аламыз ба? Кейін 4-ші бала, 3-ші баладан кейін көп балалы отбасына жатады ғой енді жастар болып, ше? Одан кейін жаңағы ипотекасын автоматты түрде үкімет жауап берсе, қалай қарайсыз? Қараңыз, үкімет жауап берді деген сөз бюджетке салмақ түсет деген сөз ғой, қалай болғанда да. Негізі шынын айту керек, біз осындай мәселелерге абай болу керекпіз. Наурыз мырза, біз масылдыққа үйретпейікші. Азаматтарымызды. Бір ғана айтып кетейінші, осы жастар бағдарламалары Алматы жастарынан басталды ғой. Сол жерде мен байқаған бір нәрсе бар. Ол негізінде әкімдіктің гумандық мақсатының бар екенін жоққа шығармаймын. Жастарға үйлі болсын, баспаналы болсын деген негізі дұрыс ойы бар, мақсаты бар. Бірақ нарықтың бәрін құртты. Қалай құртты? 2017 жылда тура сол уақытта үйлердің бағасы өте аз тұратын еді. 10 миллионға да жетпейтін негізінде бір бөлме үй. Одан кейін сол бағдарламаны шығарды да потолок 14 миллион болды. Ол 1000 адам нарыққа шығатын білген ұсынушылар, пәтер берушілер бірден тұрып та 14 миллионға көтерді бағаны. Нарықты тек қана жастар бағдарламасы құртқан жоқ, оның көптеген сол бір үлкен қыздырып жіберген мәселе болды. Сосын айтайын, 14 миллион бір, қазір неге 18 миллионға көтерді? Қазір 18 миллион теңгеден төмен үй таппайсыз да. Жастар бағдарламасы мақсат мырза 2017 жылы Алматы жастарынан бастау алған болатын. Одан кейін араға 2 жыл салып қана Елорда жастары басталды. 2022 жылы жан жақтан басқа өңірлерде жастар бар. Бірақ қараңыздар, бұл жерде біз барлық жастар жайында айтып жатқан жоқпыз. Соны түсінуіміз керек. Бұл жерде белгілі бір салаларда жұмыс жасайтын жастар. Мәдениет саласы, спорт саласы, 20-25
көп қой енді нарықты құрып жатқан жастарға арналған бағдарлама бар, бірақ барлық жастарға бірдей емес қой. Мысалы, көшеде жүргізуші болып жүрген, базарда сатушы жастарымыз, олар ол бағдарламамен ала алмайды. Ол жерден шатаспауымыз керек. Бұндай бағдарламаға қарсым. Неге дейсіз бе? Ол шектеулі. Бәрі ол жастардың мәселесін шешпейді. Ол мыңдаған ғана жастың ғана мәселесін шешеді. Ал ол сол мың адамның тізіміне түсу үшін адамдар сыбайластықты сосын арттырады. Сыбайлас жемқорлықты арттырып жатқан бағдарлама. Сондықтан бұндай бағдарлама мүлдем керек емес. Керек емес. Негізінде бағанағы мен айтып отырғаным болады деп мен айта алмаймын, себебі ол бағдарламаның барлығы онлайн жүзеге асады. Сонда өзіңіз айтып тұрған, бүгінгі таңдағы Алматы қаласынан алған 3000 жас маман ол бағдарлама болмаса үйді қалай алар еді? Сол 3000 жастың ішінде мен қуанатын едім, егер де олар жақсы жерде жоқ көпшілігі. Олар анау Хрущевтан барып алды. Сол үйге мақта қуанып, әрең сол үйге жеткеніне қуанады. Ал неге сол баяғы Хрущевский үйге алғаны үшін қуану керек жастар? Сонда 20 миллионға сондай үйді не үшін алу керек? Осы уақытқа дейін сол пәтер жалдаушы, пәтер жалдап алған пәтерге беріп келді сол ақша. Бұл біздегі нарықтағы өте үлкен проблема. Осының бәрілігін жасап отырған, нақты сыбайластардың лоббиларын жасап отырған дүниесі, монополистердің жасап отырған дүниесі. Әрине, мен қазіргі бұл жердегі сөздерім кішкене популист сияқты шығып тұрған болуы мүмкін. Бірақ егер тереңірек үңілейікші тамырына, не себептен олай болып жатыр? Неге бұндай жағдайларға алып келді? Неге? Бірақ мен түсінем, бір мәселе бар. Бізде бэби бум болған 2000 жылдарда, бізде өте үлкен балалардың өсімі бар. Иә, бізде кезекте тұрған адамдардың саны 500 мыңнан асқанменен, жаңағы бірақ та шын мәнінде зәру адамдарына саны 2 миллион болса, сіз 4 миллион деп қалдыңыз. Мұқтаж. Енді мемлекеттің өндірістік мүмкіндіктері небәрі жылына 17 миллион шаршы метр салуға жетіп жатыр. Ол деген сөз бір 100 мың отбасыны ғана баспанамен қамтамасыз етуге жетеді. Дәл сондай қарқынмен 4 миллион азаматты қамтамасыз ететін 40 жыл керек болады. Онда қандай? Демек, бізде өндірістік процестер мүлдем дұрыс жүріп жатқан жоқ. Мемлекет бірдеңен дұрыс жасамай отыр деген сөз. Осы жерде тереңірек ойлау керек. Осыған дұрыс бағдарлама керек. Бағдарлама ол тек қана ипотеканы, ипотекалық процестерді жылдамдату үшін, ынталандыру үшін емес. Субсидиялау емес. Бағдарлама ол тұтастай еліміздегі құрылыс процесін жақсарту үшін, тұрғын үй мәселесін дұрыс жолға қою үшін, тұрғын үй мәселесінде жаңа локализация процесі бір кездерде 70%-ға дейін болатын, отандық өніммен қамтамасыз ететін арматурасы болсын, басқасы. Қазір 50%-ға да жетпей қалды. Демек, ол құрылыс компанияларының жаңа шығарып отырған шаршы метрлердің бағасында сырттан келіп жатқан инфляция бар. Оны біз көбісін Ресейден тасимыз. Жаңа өткенде рубльдің мәселесі бар. Біздегі ірі мұнай компаниялар бар ғой. Бір әріптестер, өздеріңіз білесіздер, 50 мыңға дейін жұмыс істейтін жұмысшылар бар, мұнай компаниялар бар бізде Қазақстанда. Мен аттарын атап түрлерін түсірмей ақ қояйын. Сол мұнай компанияларында жұмыс істейтін қызметкерлер, жұмысшылардың көбі, өте көбі мына зейнетақының ақшасын алып қолданған кезде басым көбі өз қалдарынан үй ала алмай қалған. Неге дейсіздер ғой? Жаңа үй жоқ. Салынып жатқан үй жоқ. Көбісі Астана мен Алматыдан алған. Ипотека алып қойып, қазір пәтерге беріп жатыр. Біз солардың пәтерінде тұрып жатқан болуымыз мүмкін әбден. Енді назарымызға шығарыңызшы тізімді. Бізде бір қызық кесте бар. Негізі Қазақстанда бір адамға тиесілі баспананың квадратурасын шығарса, қазіргі деңгей 24 шаршы метр болады. Біріккен ұлттар ұйымының стандарты бойынша дамыған елдерде жан басына 30 шаршы метрден аз болмауы тиіс. Ең төменгі стандарттан да төмен болып тұрмыз өкінішке қарай. Кей елдерде тұрғын үймен қамтамасыз ету 60 шаршы метр. Кинолардан көрген кезде даңғарадай футбол алаңында үйлерде жүруінің себебі де содан. Енді жаңағы жалақысы, ақшасы соған ыңғай келтіріп тұр ғой. Қазір бір тұрғын үймен қамту үшін көрсеткіш 2022 жылы біз биылғы жыл 0.09%-ға артқан екен, оның қуанатын нәрсесі 0.09%-ға. Мына Астана, Алматы, Маңғыстау, Астанада енді әлдеқайда жақсы. Маңғыстау, Шымкент, Атырауларда үй көп алайын десеңіз. Түркістан ең халық жиі шоғырланған жерлерде, Қызылорда, Абай облысы, Түркістан, Жетісу, Жамбыл облыстарында шыны керек 7-20-25 баспана хит сияқты ұзақ мерзімді мемлекеттік бағдарламалардың қызығын мынау Алматы, Астана, Шымкент қалалары көріп отыр десек болады. Яғни мегаполистерде урбанизацияның деңгейі жыл санап өсіп келеді, үйге деген сұраныс бар, құрылыс компаниялары сол жаққа барып салатын салып жатыр, қоятын қойып жатыр. Біз неге өңірлік бағдарламалар субсидияламаймыз деген сұрақ туады? Неге мысалға Жамбылда тұратын, Таразда тұратын тұрғын өзінің таразынан үй ала алмайды? Алайын десе жаңадан салынып жатқан үй жоқ. Мен бағана басында айтып өттім ғой, жаңа қарапайым мемлекеттік бағдарламалар бойынша да ол жақта салынып жатқан үйлер жоқ.
мемлекет бағдарлама бойынша негізгі тізімде тұр ол азамат. Міне, тек қана одобрениесін алып, пәтер табу керек. А пәтер алайын десе, салынып дайын тұрған өкімет тарапынан. Парадокс. Қарама-қайшылық. Иә. Ақшасы бар. Ақшасы бар, тізімде тұр. Бірақ үй жоқ. Маман ретінде, отбасы банк емес, маман ретінде айтайын. Маман ретінде айтайын. Ақша бар, үй аламайды. Енді әр осы тұрған өңірде өзіңіз көріп тұрсыз ғой. Иә. Осы тұрған өңірде тұрып, қай өңірдің адамдарының табысы, экономикасы қайтып дамыған екен, осы жерден ақ өзіңіз көріп тұрғандай. Сол бәріне жауап беретін нәрсе сол. Халықтың біз ана Түркістан, Жетісу, Жамбыл облысының тұрғындарының ақшасы барын айтып отырмыз. Барының өзінде ала алмайды. Жаңа үйлер жоқ, бұл мәселе сода. Жоқ, әлде, айтайын деген, айтайын деген. Бізде құрылыс компаниялары нарық өзі реттейді дейміз, бірақ нарық реттемей тұр ғой бұл жерде. Реттемейді. Оның барлығы нарық реттемейді. Заң керек та. Құрылыс компаниялары қалаларға баруға мүддесі жоқ. Бұл нарық. Нарық болғанда әр облыстың тұрғындарының табыс деңгейі әр жерде әртүрлі. Мысалы, Түркістан облысында көпшілігі ауыл шаруашылығымен айналысады. Өзі статистика сәйкес, мұнай саласындағы айлық жоғары, ауыл шаруашылығында төмен деген өзіңіз білесіз. Республика бойынша ең төменгі жалақы Жамбыл облысында. Сондықтан ол жерден салған үй, біріншіден сол жердің тұрғындары оны ала алмаса, ол жерге барып несін салады нарық? Қай жерде зат өтеді? Неге халықтың барлығы Астана, Алматыға шоғырланып жатыр, Шымкентке? Себебі ол жақта табыс көп. Жасұлтан мырза, мәселе ода емес. Мәселе сонда. Қараңыз, мен сізге басқа нәрсе айтып отырмын. Мен ойымды айтып болай, аяғынан ерінат, айбетпе. Жаңағы айтып отқан мемлекет тарапынан салатын үйдің барлығы, ол жергілікті бюджеттен салынады, мысалы. Ал әр жердің бюджеттің, мысалы, біздің облысым, біздің Қазақстан Республикасы, бес-ақ облыс республикалық бюджетке донорды ақша береді. Қалған облысым бар, орталықтан ақша сұрап отқан. Өздерінің әлеуметтік экономикалық мәселесін шешу үшін мұғалімдерінің айлығы, дәрігерлерінің айлығы, әлеуметтік салаға барлық орталықтан ақша алады. Ол орталықтан алып отқан бюджеттер, олар үй салуға, олардың ақша беруге мүмкіндігі жоқ. Сондықтан ол жерде салынбайды мемлекеттік бағдарлама. Бұл жерде дисбаланс бар. Ол жағынан ол осыны реттеп отқан мемлекеттік органдар қарау керек. Ол жағынан арнайы бағдарлама керек. Басқаша. Басқаша. Бұл басқа проблем. Жоқ, енді қараңыздар, Астана, Алматы, Маңғыстау, Шымкенттен басқа жерлерде де Атырау жерінде бес облыстылықшы. Одан басқа өңірлерде де халық бар, өмір сүріп жатыр, жинаған ақшасы бар. Мәселе үй жоқ болып тұр ғой, үй жоқ. Жоқ, бұл жерде былай ғой. Жаңадан салынған үй. Қазір Астанада үй салсаңызда, мысалы, Астанада Түркістанға барып үй салсаңызда, осы тұрған инфляция деңгейінде құрылыс материалдарының, логистиканың бәрін есептеген кезде баға қатты айырмашылық болмайды. Өзіндік құнда. Сондықтан ол жерде салған бағада мысалы 300 мың болса, 1 квадратный метр, Астанада 300 мың. Қай жердегі үй тезірек өтіп кетеді? Өзіңіз ойыңызша, Астанадағы тез өтіп кетеді. Себебі Астанада әлеуметтік, мысалы, Алматыда өтіп кетеді, климатикалық жағдайы бар, жалпы бүкіл бизнесі бар, сояқ шоғырланған, сол сияқты. Ол жерде халықтың айналып келгенде Астана, Алматыдағы мемлекеттік бағдарламалар тоқтаттық қой қазір. Дұрыс қой, әлеуметтік сол жақтарға әл-ауқатын көтермейінше халықтың жалпы бұл мәселе үй мәселесі. Экономика заңдылығы ғой ол. Жасұлтан мырза, экономика заңдылығы дұрыс. Енді сонда біз әлеуметтік жағдайларын төмендегенде құрылыс компаниялары үй салмау керек болып жоққа? Жоқ, пайда көрмесін несін салады? Тұрмай қойды. Неге көрмейді? Неге көрмейді? Пайда деген сөз. Қазір құрылыс компаниялары, құрылыс компаниялары. Неге көрмейтінін дәлелдеу үшін ол алдымен салу керек қой, тым болмаса. Жоқ, қараңыздар, неге біз баспана пайда деген бізде екеу тең болу керек. Негізі оның өзінің адам бойынша адам баспанамен құқылы не болуы дегенді қамтамасыз етілуі. Сондықтан бізде қазір финансализация дейді. Яғни баспананы біз пайда ретінде қараймыз. Оны бәрі соны қарап отыр. Құрылыс компанияларда мемлекетті оны пайда ретінде сатып алу. Ол негізі адамның құқы. Адам тұру керек бір жерде деген сияқты. Одан бір мысалы бізде арендное жилье деген болды. Екі бағдарлама болды. Ол өте жақсы бағдарлама. Бірақ мен білмеймін неге ол бағдарлама жаңағы пайда болмағандықтан ол бағдарлама ары қарай бізде жалғасқан жоқ. Яғни бұл жерде пайда деген негізі бұл енді былай қарасақ проблема негізі. Сөзіңіздің жаны бар, айып етпеңіз, былай болды ғой. Жаңағы баспана хит бағдарламасы жұмыс жасап тұрғанда 7-20-25 орыс мемлекетінің жаңағы банкі жұмыс жасап тұрған кезде бізде көптеген құрылыс компаниялары пайда болды. Аты бар, заты жоқ, құрылысшылар жоқ, немесе құрылыс материалдар жаңағы құрылыс жаңағы техникалары жоқ. Көптеген құрылыс компаниялары нысандарды салып тастады. Жаңбырдан кейін жаңағы саңырауқұлақтар сияқты. Енді қараңыздар, қазір жаңағы 7-20-25-те тоқтағанда, баспана хитте тоқтағанда, бұл құрылыс компанияларының үйлері қазір мысалы өтпей тұр десек те болады. Дәл қазіргі уақытта. Тоқтап тұр. Енді бұл құрылыс компаниялары сол үйлерін сату үшін екінші деңгейлі банктермен де мүдделі.
жұмыс жасауға. Я қазір көрсеңіз ана таргет арқылы түрлі жарнама көбейіп кетті. Көбейіп кетті. Біздің пәтерді алсаң осынша 30 саласың. Пәтерді автомобиль қастырасыз. Сіздің айтқаныңыз өте жақсы болды. Мен осы сұрақ қойылмай кетеме деп алаңдап отыр едім. Толтырып өтейік. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше 2023 жылы наурыздағы сатып алу келісімдерінің саны өткен жылмен салыстырған кезде 64% азайған екен. Азайған. 64% ойлап көріңіз. Ақпан айындағы мен салыстырғанда 48. Қаңтарда біртіндеп азайып бара жатыр. Еселеп түсіп бара жатыр. Ал сценарий осылай жалғаса берсе, құрылыс компаниялары кетеді. Енді қараңыз, бұл жерде өте қауіпті мәселе бар. Мемлекет деңгейінен дәл жаңағы үлескерлердің ақшасын салатын кезде, соны мемлекет басқарып қарау керек еді. Қырғызстан мемлекетіне алысқа бармай қояйық, былай екен, құрылыс компаниясы өз қалтасындағы өз қаражатына үйді салады екен, ол дайын болғаннан кейін ғана сатуға міндетті екен. А бізде қалай? Оның рұқсаты болсын, жаңа жерге деген, рұқсаты болмасын, үлескердің ақшасын алып алады. Ертең дәл осындай қарқынмен үйлер салынып бітпесе, үлескерлердің көтерілісі болады. Ана үй бітпей қалады ғой. Құрылыс компаниясының иесі қайда? Бізде қалыптасып қалған шетелге қашып кетеді. Олай болмауы да мүмкін ғой. Жансұлтан мырза, сіз қалай ойлайсыз? Олай енді ол жаңағыдай қатты нарықта көзқарасыңызды айтыңыз. Отбасы банк жоқ, мен отбасы банк емес. Жалпы енді айналып келген кезде Рүстем мырза айтып тұрғандай қаралай беруге болмайды мысалы. Себебі бұл жалпы елде, басқа елдерде болсын, әлемде бар инструмент қой. Яғни үй салып жатқан кезде оның құны қалай болғанда біткенге қарағанда 30-40% арзан болады. Сондықтан ол біріншіден сатып алып жатқан азамат оған тиімді, пәтер алып жатқан адам құрылысшыға сол бірден сырттан қаржыландыру, несиеге алмай-ақ, я болмаса басқа жақтан бір қарыз тартпай-ақ, соның ақшасы пайдаланып үйді салуға болады. Инвестор бола алады. Иә, дұрыс инструмент, дұрыс инструмент. Бірақ дұрыс инструмент болғанда жаңағыдай бүгінгі таңдағы сол жаңа үлескерлерді қорғау үшін жасалған заңға сәйкес жұмыс істеу керек. Соған қатаң бақылау жасау керек мәселе осында. Сұрақ мынадай болған. Осылай жақсы түсінікті әдемі жауап бердіңіз, бірақ сұрақ мынандай да, енді жаңа көрдіңіздер ғой, сатып алу тоқтап жатыр, 48% азайды, одан кейін 60% төмендеді деп, бір күні бұл мүлдем тоқтап қалуы мүмкін. Бәрі мүмкін. Уақыт қысқа, қысқа нұсқа жауап. Мұндай мәселе бар, шын айту керек. Жылдың басынан бастап Қытай нарығында басталды. Олар өте көп құрылыс салып тастаған, үйлер өтпей тұр. Соңғы уақыттарда мен ресейдің сарапшыларын тыңдап жүрмін, оларда да сондай мәселе пайда болып жатыр. Демек, уақытша болғанда біраз мәселе. Бізде де қазір осындай мәселе пайда болып жатыр. Кәрі үйлердің бағасы түсіп, ақырынан бәсеңдей бастады. Құрылыс компанияларда кәрі паника басталды. Әр түрлі жаңағы бөл төлеу, басқа бір инструменттерін ойлап шығарып жатыр. Солай амалмен шығып кетсе жақсы. Бірақ та жылдың басында халықаралық валюталық қор болжам жасады. Америкада, Европада және Қытай нарығында рецессия болады деген. Рецессия деген дағдарыс сол, өндіріс қарқыны қысқарады деген сөз. Ал енді дәл осы Қытай нарығындағы тура 2008 жылдарда қалай Америкада ипотекалық дағдарыс болса, Қытай нарығында қазір сондай дүние ушығайын деп тұр. Егер ол процесс болатын болса, оның Қазақстанға да салқыны болатыны сөзсіз. Тағы да үйлердің бағасы кәдімгідей салқындық немесе әрине ол жақсы емес. Қазақстан нарығына қалай әсер етеді? Бір жағынан біз қуанамыз, үйлердің бағасы ертең ортаятын болса, ол халық үшін жақсы ғой деп. Оның екінші жағы әлеуметтік салдары бар. Өйткені қаншама құрылыс компаниялары ертең банкротқа ұшырап, сол жақта қаншама адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Сосын үлескерлердің мәселесі бар. 2008-2009 жылдарда үлескерлердің мәселесін шешу үшін ұлттық қордан 2 миллиард доллар аударып, тура сол мәселені шешу үшін. 10 миллиард доллар былай аударды да, 4 миллиард долларды банктерді құтқару үшін берді, 2 миллиард долларды үлескерлердің мәселесін шешу үшін берді. Амал жоқ сондай қадамға келді. Ол кезде заман болды, себебі ол кезде осы үлескерлерді қорғайтын заң болмайды. Заң сол 16 жылы барып шықты сол нәтижесінде. Жалпы бағана сіз айтып отырсыз, осы ипотека нарығы неге дамымайды, екінші деңгейлі банктер неге бармайды деген. Мәселе ипотека деген сөз өзіңіз айтып тұрғандай аты 25 жыл. 25 жылға ақшаны біреуге беру үшін сіз оны бір жерден алуыңыз керек. Қандай банк бай болғанымен осы сондай төменгі пайызбен ақшасын біреуге беріп қоятындай оның жағдайы жоқ. 2006-2009 жылға дейін ипотека нарықта шарықтап кеткені жаңағы шетелдік жаңағы ипотекалық компаниялардың пулдарды сатын жаңағы американ компанияларының облигациясын алған шетелдік қаржылар біздің екінші деңгейлі банктерге берді ақшаны. Міне арзан ақша болды, соның есебінен ипотекалық нарық көтерілді. Сондықтан қалай болғанда да бұл мәселе тағы да айтамын кешенді. Жалпы ипотекалық проблемамен үйді тұрғын үйдің бәрін қамтамасыз ету жаңағы Қазақстанда 4 миллион дейсіз 600 миллион шешу мүмкін емес. Бұл жерде кешенді мемлекеттік бағдарлама болу керек.
Рахмет, кумат спикерлер, уақыт алып келгендеріңізге алғыс айтамыз. Негізі, тұрғын үй нарығын туралы тоқтамай сөйлей беруге де болады, бірақ ең негізгі қажетті біздің түсінгеніміз ақшаны жинау керек, ұстау керек, ипотекадан бұрын, ипотеканы алмас бұрын жеті рет өлшеп бір рет кесу керек. Бірақ сөз. Мемлекетке арқа сүйей бергенше, әркім өз бетінше дұрыс жол іздеген тиімді ғой. Сол емес пе? Және тұрғын үй нарығын бақылауда ұстаңыздар. Үлкен өзгерістер болуы бек мүмкін. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжасар. Көп жасайық, сау болыңыздар.